Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Қарағандыда тонау үсті бойынша күдікті деп танылған азамат ұстау барысында көз жұмған. Бұл туралы бейнежазбалар әлеуметтік желілерде таралып кеткен екен. Қарағанды фармацевтикалық кешені республикамызда бірінші болып қатерлі ісік пен гемофилияға қарсы препарат шығарды. Келесі жылдың басынан бастап отандық өнім нарыққа шығарылады. Бірнеше ай бойы Тәттімбет көшесінің тұрғындары құрылыс компаниясына шағым білдірумен келеді. Бүгінгі таңда халықтың өтінішін Қарағанды облыс мәслихатының депутаттары қарап көрген болатын. Бірақ әзірге мәселе шешусіз қалуда. Тұрғындар қала басшыларының назарын өздеріне аудару мақсатында жиналысқа қатысуға мәжбүр болды. Шенеуніктер мен тұрғындар арасында дау туды. Мердігер құрылыс компаниясына шағымданған тұрғындар жалғыз жаяу жүргіншілер жолының құрылысының тоқтап қалғанына наразы. Бұл мектеп оқушыларына қолайсыздық тудырады, дейді жұрт. Оған қоса жергілікті тұрғындарды алаңдататын басқа да жайттар жеткілікті. Жаңа көп қабатты үйдің құрылысына байланысты басқа көршілес үйлердегі электр жүйесінің ауытқуы, әсіресе тұрғын үйдің қас бетінде пайда болған сөгістер жұртшылықты қатты алаңдатып отыр. Олқылықтарды жақын арада жөндемесе, халық нөмір 5-е 2-ші үйді бесобаның кейбін киеді деп үрейленіп отыр. Социолог-маркетолог Сергей Фролов әлде қашан үй қабырғасындағы ақауларды байқаған. Бірақ шенеуніктер оның сөзін елеусіз қалдырды. Атысты жасалған жөндеу жұмыстарына тұрғындардың көңілі толмай отыр. Бұл әсіресе балалардың өмірлеріне қауіп төндіреді. Осы халық сіздің шешкеніңізді, рұқсатыңызды тосады. Сол үшін сізді тосамыз. Мырза Қошанов. Құрылыс компаниясының өкілі Александр Чуделовскийдің айтуынша, құжаттарға байланысты еш қиындық жоқ. Аталмыш жоба мемлекеттік сараптамадан өткен. Келесі жылдың жазында жөндеу жұмыстары толық аяқталған сәтте балаларға арналған алаң салынады. Тұрғындардың пікірін тыңдау үшін құрылыс компаниясының өкілдерімен қоса Қазыбек би аудандық әкімдігінің де қызметкерлері келген. Алайда бұл кездесуде шенеуніктер тарапынан айтылған жауаптар жергілікті тұрғындарды қанағаттандырмады. Тоғжан Лянова, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды. Қарағандыда тонау ісі бойынша күдікті деп танылған азамат ұстау барысында көз жұмған. Бұл туралы бейнежазбалар әлеуметтік желілерде таралып кеткен көрінеді. Онда куәгерлердің айтуынша, ол адам полиция әрекеттерінің нәтижесінде мерт болған. Ал осы оқиға туралы облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі түсініктеме берді. Вот видео о том, как опера Кировского отдела полиции убили парня. Күні кеше ғана полиция қызметкерлерінің қолынан көз жұмды деп интернет желісіне тараған бейнежазбадағы оқиға Пришахтинск ықшамауданында болған. Жерде өлі күйінде жатқан 19 жастағы жігіт тұрып, аялы телефонын қолды еткен 25 жастағы азамат. Полицейлерге қарсылық білдірген марқұм оларға тіпті пышақ ала жүгірген екен. Тәртіп сақшылары тіпті жігіттің басымен асфальтқа соғылып кенеттен көз жұмған дейді. Бірақ оқиғаны көрген куәлар бұған сенгісі жоқ. Сөздерінше апталдай азаматты бірнеше полицей басынан тепкі. Неше полиция қызметкерлері болғанын айта алмаймын, екі-үш тәртіп сақшысы болған ғой деймін. Жерде жатқан жігіт көмектесіндер деп айғайлады. Ол ақ көліктің қасында айғайлап жатты. Ал полиция бөлімі бірнеше рет жерге бетімен соғылған жігіттің жүрегі тоқтап қалған дегеннен таймайды. Тіпті күні кеше ғана тағайындалған сот медициналық сараптаманың қорытындысы өлімнің себебін растапты. Дегенмен күдіктіге күш көрсеткендерін полиция қызметкерлері жасырмай отыр. Ұстау барысында қалтасынан пышақ алып, полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсеткен. Полиция қызметкерлерінің бірі қоян-қолтық ұрыс тәсілдерін қолданып, оны жерге құлатып, ұстау барысында жаңағы күдікті азамат өзінің басын жерге соғып, полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсеткен. 25 жастағы Олег Харитоновтың мәйіті сот медициналық сараптама орталығында соңында әйелі мен баласы қалған азаматтың өліміне қатысты прокуратура қызметкерлері де іс қозғапты. Құзырлы орган өкілдері күдіктіні ұстау шараларын асыра пайдалану бабы бойынша тексеріс тағайындады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш тұрғыны иттің күшіктерін аяусыз өлтірген. Сейфуллин көшесінің тұрғыны 7 күшікті самалдықтан лақтырып жіберіпті. Төртеуі оқиға орнында жан тәсілім еткен, ал қалғандары жарақат алып сүйектері сынған. Еріктілер полицияға арызданыпты. Бүгінде аталмыш іс бойынша қылмыстық іс қозғалған.
12 жастағы Ділназ Мұсаханова оқиға орында не болған көрсетіп тұрып айтып берді. Ділназ үйінің алдында құлап жатқан 7 күшікті көрген, оның 4-еуі өлі күйінде болған. Ал қалған 3-еуін қыз баламен оқиға болған жердегі тұрғындар үйлеріне алып кеткен. Аллада ойнап жүрген балалар күшіктерді лақтырып жатыр деп шулап жүрді. Мен шошып кеттім. Жақындап келіп қарасам, жерде күшіктер жатыр. Мына күшікті мен өзіме алып қалдым. Тұрғындардың айтуына қарағанда күшіктерді 5-ші қабаттан лақтырып жіберген көрінеді. Бұған дәлел көп қабатты тұрғын үйден бірінде жақында ғана күшік деген ит тұрған болатын. Пәтер иесі не себептен қауқарсыз жануарларды лақтырып жібергенін айтудан бас тартты. Кейіннен жарақат алған күшіктердің бірі көз жұмғаны белгілі болды. Ал қалған екеуі өздеріне жаңадан пана тапты. Мені көршім шақырып алды. Аулаға шықсам, жерде күшіктер жатыр. Міне, мен өзіме біреуін асырап алдым. Енді оны жуындырып, тамақ беріп, оған жақсы қарайтын боламын. Көп қабатты үйдің тұрғындары болған жағдай туралы еріктілерге хабарлаған. Олар күшіктерді мал дәрігеріне апарып көрсетіпті. Ветеринарлар туылғанына бір айда болмаған күшіктердің биіктен құлағанын және алған жарақаттарының салдарынан көз жұмғандарын растады. Кейіннен жануарларды қорғаушылар жергілікті полиция қызметіне арызданған. Тұрғындардың айтуы бойынша күшіктерді 5-ші қабатта лақтырып жіберген. Біз полиция қызметкерлерімен бірге 5-ші қабаттағы пәтерлердің біріне бардық. Алайда үй иесі бізге есік ашпады. Содан кейін біз полиция бөлімшесіне барып арыз жаздық. Қазіргі таңда болған оқиғаға байланысты жануарларға қатыгездік жасау бабы бойынша іс қозғалды. Пәтер иесінің айтуынша ол күшіктерді лақтырмаған көрінеді. Қауқарсыз жануарлар өздері терезеден құлап кеткен. Айта кету керек, бұл Балқаш қаласында иттерге қиянат жасалған 2-ші оқиға. Осыдан бір ай бұрын қала тұрғыны көршісінің хаски тұқымдас итін иесінің көз алдында пышақтап өлтірген. Жарақат алған ит сол күні 10 сағаттан кейін ветеринарлық клиникада көз жұмған еді. Айдана Неспай, Жасұлан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды фармацевтикалық кешені жауапкершілігі шектеулі серіктестігі республикамызда бірінші болып қатерлі ісік пен гемофилияға қарсы препарат шығарды. Дәрі-дәрмектер клиникалық зерттеулердің ұсақ кезеңдерінен өтті және келер жылдың қаңтарынан бастап отандық нарыққа шығарылатын болады. Пресс-тур барысында аталмыш өнімнің толық түрлері журналистерге көрсетілді. Қарағанды фармацевтикалық компаниясы мамандары дәрі-дәрмектерді өндіру үрдісі туралы толық таныстырды. Шағарымызда өндірілетін ретуксимаб пен семиклатин препараттары ұзақ клиникалық зерттеулерден өткен. Айта кетуіміз керек, бұл дәрі-дәрмектерді мемлекет тарапынан тегін медициналық көмектің кепілді көлемі жобасы арқылы қол жеткізуге болады. Бұл күрделі процесс. Біз қазірдің өзінде тиімділігі дәлелденген жоғарғы нәтижелі дәрілерді жүзеге асырамыз. Аталмыш препараттар ресейлік биотехнологиялық компанияның өндірісі болып табылады. Олар оң тәжірибе беруде. Сондай ақ тек Ресейде ғана емес, алыс шетелдерде де, ТМД елдерінде де қолданысқа ие. Ағымдағы жылдың қыркүйек айында Қарағанды фармацевтикалық кешенін Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің фармация комитетінің мамандары тексерген болатын. Ондағы мақсат компания өнімдері GMP стандартына сәйкес болуы тиіс еді. Бақылаудың нәтижесінде бүгін аталмыш компанияға сертификат табысталды. Бұл халықаралық стандарттарға сәйкес келетін дәрілік заттардың өндірісін және сапасын бақылауды дәлелдейді. Айта кету керек, бұл препараттарды мемлекет сатып алады. Бұл дәр-дәрмектер стационарлық жағдайға байланысты тегін медициналық көмектің кепілді көлемінің бөлігі ретінде өндіріледі. Гемофилияға қарсы дәрі өте қымбат, ондай диагнозы бар адамдар қалтасы мұндай қаражатты төлей алмайды. Сондықтан да бұл денсаулық сақтау министрлігінің ұстанымы, үкіметтің саясаты болып табылады. Сол себептен де аталмыш препараттар мемлекет тарапынан нақты айтсам, тегін медициналық көмектің кепілді көлемі тарапынан сатып алынады. Медициналық өнім өндірушілер қауымдастығының негізгі міндеті отандық фармацевтикалық нарықтың шетелдік өндірушілерге тәуелділігін төмендету. Ол үшін қолжетімді әрі маңызды дәрі-дәрмекті өндіруді тоқтатпау керек. Жалпы фармацевтикалық нарық әлемде алдыңғы жылмен салыстырғанда 2-3 миллиард ақш доллар көлемінде, ал соның ішінде қазақстандық өнеркәсіптің үлесі жалпы нарықтың 10-12% ғана құрайды. Сондай ақ елімізде өндірушілердің үлесі 30%. Сол себепті ішкі нарықта аталмыш препараттар өнімі қолжетімді әрі арзан.
Қарағанды фармацевтикалық кешені соңғы технологиялық жабдық пен жабдықталған инновациялық өнім, өндірістік цехтар, халықаралық стандарттар талаптарына сәйкес салынған. Дәрі-дәрмектердің тізімі гемофилия, онкология, вирустық гепатит, қант, диабеті сияқты әлеуметтік маңызды ауруларды емдеуге бағытталған. Айжарқын Сисен, Жаслам Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды медицина университетінде ТОМ Қазақстан жобасының екінші кезеңі басталды. Ертең қарашаның 10 күні шараға қатысушылар 72 сағат ішінде мүгедектердің өмірін жақсартуға бағытталған өз өнертабыстарын жүзеге асырмақ. Бағдарламаға Қазақстанның барлық өңірінен келген дәрігерлер, студенттер, оқушылар, инженерлер мен робототехника мамандары қатысады. Еліміздің барлық өнертапқыштары Қарағандыдағы ТОМ Қазақстан халықаралық жобасының екінші кезеңіне қатысу үшін Қарағандыда тағы да кездесті. Бұл жоба мүгедектігі бар адамдар үшін өмірді жеңілдетуге бағытталған. Бір ай бұрын бірінші кезеңде қатысушылар өздерінің өнертабыстарын әзірлеген болатын. 10 қараша күні басталатын 72 сағаттық марафон кезінде өнертапқыштар өздерінің идеяларын жүзеге асырады. Әрине, болашақта біз Қазақстан бойынша Қазақстанның әрбір облыстарында өткізуге тырысамыз. Әкімшіліктің көмегімен, университеттердің көмегімен келесі жылып тағы да Павлодарда өткіземіз деп ойлаймыз. Ол жерге Қазақстан университеттерінен басқа Ресей университеттерінің студенттерінде шақырылады. ТОМ сөзі әлемді өзгерту деген мағынаны білдіреді. Жобаның мақсаты мүгедектердің толық өмірін ұйымдастыруға бағытталған қарапайым, оңай өндірілетін және қолжетімді болатын прототиптер жасау болып табылады. Тек Қарағанды облысында осындай құралдарды қажет ететін 64 мыңға жуық адам тұрады. Аталмыш жобаға Қазақстаннан жиналған студенттер мен түрлі мамандық иелері атсалысты. Әрине, біз осындай жастардан құралған команданың істеп жатқан жұмыстарын көргенде қуанамыз. Осы жұмыстар арқылы көптеген мүмкіндігі шектеулі жандар жаңа мүмкіндіктерге ие болып, өмірлерін жақсартады деп ойлаймын. Аталмыш шараға көмектесіп жатқан қала әкімдігіне үлкен алғысымды білдіремін. Ал жастарға алдағы уақытта жұмыстарына табыс, үлкен жеңістер тілеймін. Байқаудың финалистері мен жеңімпаздарына жүлделі сыйлықтар табысталады. Ең басты прототипін коммерцияландыру мүмкіндігіне ие болу. Бірнеше жылдан кейін Қарағанды медицина академиясының қабырғасында жасалған өнертабыстар мүгедектер үшін күнделікті қолданатын құрылғы болуы мүмкін. Айта кету керек, марафон 3 күнге созылады. Үздік прототиптер 13 қараша күні жарияланбақ. Айдана Неспай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Кәсіподақтар үйлестіру кеңесінің шешімімен ArcelorMittal Теміртау компаниясы жұмыскерлерінің шағымдары қабылданды. Келіскенде әлеуметтік жеңілдіктермен қамту шаралары қарастырылған заңның мерзімі тағы да ұзартылды. Өңірдегі кәсіподақтардың мәселесі аймақтық коммуникациялық орталықта өткен брифингте талқыланды. Біраз уақыттан бері ArcelorMittal Теміртау компаниясы мен кеншілер және металлургтер кәсіподағы арасындағы дау туындаған. Себебі 42-тің бірінде жұмыскерлерге арналған жеңілдіктердің мерзімі аяқталған болатын. Ал жаңа шартта тиісті жеңілдіктер қарастырылмаған. Кәсіподақтар үйлестіру кеңесінің шешімімен компаниямен келісе отырып, аталмыш мекеме жеңілдіктер белгіленген заңды биылғы жылдың соңына дейін ұзартуға қол қойды. Между сторонами генеральным директором компании ArcelorMittal. Шахты келісім шарт жасасып, ArcelorMittal компаниясының бас директоры Парамжит Калон ұжымдық шарттың қолданысын ұзартуға келісті. Енді алдағы кәсіпорын басшылары бұл шараны келісім аясында орындайды. Брифингте мәлім болғандай, аймағымызда ауыр өндірісті кәсіпорындар көп болғандықтан тұрғындардың көпшілігі ауыр жұмыс істейді. Өндірісте еңбек еткендерге денсаулығына зақым келген жағдайда мүгедектікке өтуде кедергілер көп кездеседі. Компаниялар ол адамдарға тегін ақша төлегісі келмейді. Сондай-ақ жасы келген адамдарға тиісті жеңілдіктер қарастырылмаған. Работники работают в условиях тяжелых, особо вредном производстве. Жұмыскерлер денсаулыққа зиянды ауыр өндірістерде еңбек етеді. Жұмыс берушілер олардың денсаулығы немесе түрлі жағдайына қарамайды. Әр мекеме өздерінің мүмкіндіктерін ғана ескереді. Біз бұл мәселені көтеріп жоғары органдармен республикалық комиссияға ұсынып жатырмыз. Алдағы уақытта бұл жұмыстар қаралуы тиіс.
Облыстық кәсіподақтар орталығы өңірдегі түрлі мекемелермен ұжымдық меморандумға отырған. Қазіргі таңда ірі өндірістер келісім шарт бойынша жұмыс атқарып жатқанмен, шағын мекемелермен жұмыстар енді ғана жүргізілуде. Кейбір мекемелер жұмыскерлер жалдағанмен міндетті келісім шартқа отырмайды. Сол себепті еңбеккерлердің құқы тапталып жатады. Олардың еңбек ақысын, демалысын дұрыстап бермейді. Бүгінде кәсіподақтар бірлестігі осынау жалдамалы жұмысшылардың еңбек ету тәртібін қарастыру үстінде. Жаңабек Нарып, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дені саудың жаны сау. Қарағанды облысының ювеналды полициясы әр жыл сайын тәрбиесі қиын және тіркеуде тұрған жасөспірімдер арасында түрлі шараларды жүргізіп отырады. Соның бірі дәстүрге айналған шағын футбол өткізу. Аталмыш матч Динамо, дене шынықтыру және спорт қоғамында өтті. Оған облыстың барлық жерінен келген жеткіншектер қатысты. Спартакиада жасөспірімдердің саламатты өмір салтына деген сүйіспеншілігін артыруға бағытталған. Полиция қызметкерлерін айтуынша кәмілетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтың басты себебі лайықты үлгі мен дұрыс тәлім тәрбиенің болмауы. Спортқа деген ұмтылыс осы мәселені шешуге барынша мүмкіндік береді. Бұдан басқа мұндай шаралар полиция қызметкерлері мен жас ұрпақтың арасындағы сенімнің орнығуына ықпалын тигізбек. Әр жыл сайын тәрбиесі қиын жасөспірімдер арасында спорттық күнін өткізіп тұрамыз. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері ретінде жас буынға спорттың маңызы жайлы ақпарат жеткізіп қана қоймай, іс жүзінде көрсетуге тырысамыз. Спортқа деген құлшыныс жастардың тұлға ретінде қалыптасуына зор үлес тигізеді. Көптеген ішкі істер департаменті қызметкерлері дәл осындай қарапайым жастардан шыққан. Өз тәжірибемнен көргенім, бұзақы балалардан жақсы полиция қызметкерлері шығады. Жалпы әлеуметтік шараның мақсаты жасөспірімдерді дұрыс жолға салып, қоғамда оң көзқарас қалыптастыру болып табылады. Полиция қызметкерлерінің бастамасын балалар жылы қабылдады. 8-ші сынып оқушысы Біржан спорт түрлеріне жиі қатысып тұрады екен. Ол болашақта аталмыш спорт ойынын жеткіншектерге ұйымдастырғысы келеді. Маған бұл шара өте ұнады. Жақсы және күшті әсерде болдым. Осындай шаралар болып тұрғанына қалаймын. Өзімді футболға қатысамын, ұнайды. Осы футбол істеп жатқандарға мұнда бір рахметімді айтамын. Полиция қызметкерлерінің айтуынша кәмілетке толмаған құқық бұзушылардың саны артуда. Дегенмен облыстың ювеналды полиция бөлімі қылмыстың алдын алуда біршама жетістіктерге қол жеткізген. Көптеген жасөспірімдер болашаққа батылдықпен қарайды. Тіпті олардың кейбіреулері тәртіп сақшылары болғысы келеді екен. На сегодняшний день у нас на учете состоит за различные преступления больше 1000 подростков. Бүгінгі таңда әртүрлі құқық бұзушылық жасаған сондай-ақ әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардан шыққан мыңдаған жасөспірімдер тіркеуде тұр. Сондықтан біз осындай балалардың заң жүзінде жазалап қана қоймай, керісінше демеу көрсетіп, полиция қызметкерлері ретінде жасөспірімдердің қорғаушылары мен достары болуға тырысамыз. Шағын футбол жарысына қатысқан барлық 5 командаға медальдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Сондай-ақ жарыс жеңімпаздары республикалық спартакиадаға қатысуды да жоспарлауда. Айжарқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.